Наурыз деген сөз, нау деген жана, аурыз деген күн. Күн, яғни жана күн деген сөзді білдіреді. Наурыз – это казахский Новый год. Когда друг друга поздравляют и готовят вкусные казахские блюда. Наурыз – это казахов ұлттық праздник. Там делают наурызскую же, құрт делают, шелпет делают. Наурыз мейрамында адамдар демалысқа шығады. Наурыз көже жасалынады, адамдар бір-бірін құттықтайды, концерттер қойылады, ұлттық ойындар ойналады. Мейрам ол кезде алтыпан қаққа отырады, күрес ойнайды, киіз үйді, бір-біріне қонаққа келіп, тілек айтады. Наурыз – это такой праздник, где желают друг друга счастья, здоровья и ходят друг друга в гости. День в юрте дают разноцветные курты, дают шелпет. Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын деген тілектер айтылады. Наурыз қазақтың жаңа жылы. Бұл күнде табиғат, жан-жануарлар жаңарады. Барлық адамдар демалады. Это святой праздник, где люди ходят в гости. Ходят в национальных костюмах, играют в национальные свои игры. Ұлыстың ұлы күнінде адамдар үйін, ауласының барлығын тазалап, наурыз көже пысырады. Бір-бірінің үйіне барып, жақсы құттықтау тілектер айтады. Мейрам, наурызда алтыбақанға отырады, күрес ойнайды, бір-біріне қонаққа келіп, тілейді. Наурыз – это праздник, где люди ходят в гости и накрывают достархан. Наурыз – это весенний праздник. Все.